Баршамызға сәлем, достар! Әдеттегідей сіздермен бірге Түс жору каналы. Бүгінгі шығарылым: түсіңізде мысық көрсеңіз, ол нені білдіреді? Сүйкімді ақ мысық әйелдің түсіне кірген жағдайда, ол өзіне құралған қақпанға оңай алданып түседі. Бірақ оның ақылы мен ойлау қабілеті қауіптен шығарып, тоқыраудан қорғап қалады. Ал мысықтың күшіктері кір, лас және азған болса, шынайы өмірде дәулетке масайып қалған әйел біреудің арам ісінен зардап шегеді. Мысықты өлтіретін жыланды көру: сіздің жауларыңыз сізге құрған орға өздері түседі. Мысық сізге атылса, өмірде сізді қаралау үшін бәріне даяр жауларыңыз болады. Алайда мысықтың қиын жіберсеңіз, беделіңіз бен тағдырыңыз биіктеп, үлкен қиындықтардан құтыласыз. Мысықты түсінде саудагер көрсе, бар күшімен жұмыс істеу қажет. Себебі бақталастықтары оның саудадағы бастамаларын құртуға барынша тырысуда. Жетістікке жету үшін барды салу қажет. Ақ мысықты көру қайғы мен дағдарысқа себепші болады. Аянышты лас мысықты көру де жаман. Жаман жаңалықтар. Түсіңізде мысықты қуып жіберсеңіз, досыңыз соғып кетеді. Мысықтың даусын есту: арам досыңыз сізге қастық жасау үшін тырысып бағуда.